Боламын. Мына жерде сіздер қандай да бір шеру, жиын өткізу үшін арнайы рұқсат алу керек. Оны Қазақстан Республикасының заңына сәйкес, қазіргі бүгінгі жиындарыңыз заңсыз болып саналады. Сондықтан да ескертемін, мына жерден қолдарыңыздағы фотоларды жинап, тарқауларыңызды сұраймын. Кешіріңізші, маған беріңізші. Жиынға қатысушылар, ұйымдастырған азаматтар міндетті түрде заңға сәйкес жауапқа тартылады әкімшілік. Сәлеметсіздер ма? Тарқауларыңызды Мен сұраймын. Қазақстан Республикасының азаматшасымын. Бұл жерде ешқандай заңсыздық нәрсе жоқ. Бұл Қытай Халық Республикасының Ешкім көтеріліс жасап жатқан жоқ. Арыз өзі керек қазір. Құқығы тапталған соң, біз Қытай Халық Республикасынан көмек сұрап келдік. Бұл жерде ешқандай шеру, жиналыс деген жоқ. Біз өз еркімізбен арызымызды Қытай Халық Республикасының консулына беруге келдік. Бұдан басқа бізде басқа жеріміз жоқ. Сонымен бірге Қазақстан Республикасының барлық атқамінер азаматтарына бізге көмектесулеріңізді сұраймыз. Біз ешқашан заң бұзған емеспіз. Қытай Халық Республикасы, Қазақстан Республикасы заң бойынша жүреміз, заң.